Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы есептер шығару. Бүгінгі сабақта сендер есептер шығарасындар. Өрнектегі амалдардың орындалу ретін анықтайсындар және көбейту кестесін пайдаланасындар. Ұлы ойшылдар айтқандай, барлық өнердің музыкаға тартылғаны сияқты, барлық ғылым математикаға ұмтылады. Олай болса, біз бүгінгі сабағымызда есептер шығаруды жалғастырамыз. Бірінші тапсырмаға назар аударайық. Балалар, дәптерлеріңе өз беттеріңше осы өрнектерді жазып, амалдардың орындалу ретін анықтап, өрнектердің мәнін тауып көріңдер. Орындап болсаңдар, салыстырып, тексеріп көрейік. Алдымен өрнектегі амалдардың орындалу ретін анықтап алайық. 6 мен 7-нің көбейтіндісіне 5 пен 6-ның көбейтіндісін қоссақ, өрнектің мәні 72-ге тең болады. 9 бен 9-дың көбейтіндісінен 5 пен 9-дың көбейтіндісін азайтсақ, өрнектің мәні 36-ға тең болады. 5 пен 9-дың көбейтіндісінен 4 пен 5-дің көбейтіндісін азайтсақ, өрнектің мәні 25-ке тең болады. 8 пен 8-дің көбейтіндісінен 5 пен 9-дың көбейтіндісін азайтсақ, өрнектің мәні 19-ға тең болады. Жақсы балалар, жарайсындар, олай болса, келесі тапсырмаға назар аударайық. Асханаға әр қайсы 3 литрден 9 банка шырын әкелінді. Оның 12 литрі жұмсалды. Қанша литр шырын қалды? Балалар, есепте не туралы айтылған? Дұрыс айтасындар, есепте шырын туралы айтылған. Олай болса, есептің шартын құрайық. Әкелінді 3 литрден 9 банка, жұмсалды 12 литр, қанша литр шырын қалды? Есепті шығарып көрейік. 3 пен 9-дың көбейтіндісінен 12-ні азайтсақ, өрнектің мәні 15-ке тең болады. Демек, 15 литр шырын қалды. Балалар, тапсырманы жазып болсаңдар, келесі есепке назар аударайық. Демалыс үйінде 185 ересек адам демалды. Ал бұл балаларға қарағанда 69-ға артық. Демалыс үйінде барлығы қанша адам демалды? Балалар, есептің сұрағына назар аударайықшы. Дұрыс айтасындар, бұл жанама сұрақпен берілген есеп екен. Олай болса, есептің шартын құрайық. Ересек адам 185, бұл балаларға қарағанда 69-ға артық. Демалыс үйінде барлығы қанша адам демалды? Балалар, алдымен анықтап алайық. Ересек адам 69-ға артық болса, онда балалардың саны 69-ға кем болғаны. Олай болса, есепті шығарып көрейік. 185 пен 69-дың айырмасының мәні 116-ға тең. Демек, балалардың саны 116. Ал енді демалыста барлығы қанша адамның демалған табу үшін 185-ге 116-ны қосқанда өрнектің мәні 301-ге тең болады. Есептің жауабы: бала саны 116, барлығы 301 адам демалды. Жақсы балалар. Олай болса, келесі тапсырмаға назар аударайық. Кесте бойынша дәптерлеріңе өз беттеріңше өрнек құрастырып, мәнін табыңдар. Орындап болсаңдар, салыстырып, тексеріп көрейік. 7 мен 2-нің көбейтіндісінің мәні 14-ке тең болады. 6 мен 3-тің көбейтіндісінің мәні 18-ге тең болады. 3 пен 3-тің көбейтіндісінің мәні 9-ға тең болады.
5 пен 4-тің көбейтіндісінің мәні 20-ға тең болады. 4 пен 4-тің көбейтіндісінің мәні 16-ға тең болады. 7 мен 3-тің көбейтіндісінің мәні 21-ге тең болады. 8 пен 2-нің көбейтіндісінің мәні 16-ға тең болады. 9 пен 1-дің көбейтіндісінің мәні 9-ға тең болады. 5 пен 1-дің көбейтіндісінің мәні 5-ке тең болады. Жарайсыңдар балалар, енді келесі тапсырмаға қарайық. Берілген кесте бойынша өрнектер құрастырып, мәнін тауып көріңдер. Орындап болсаңдар, салыстырып тексеріп көрейік. 32 мен 4-тің бөліндісінің мәні 8-ге тең болады. 21 мен 3-тің бөліндісінің мәні 7-ге тең болады. 36 мен 4-тің бөліндісінің мәні 9-ға тең болады. 27 мен 9-дың бөліндісінің мәні 3-ке тең болады. 14 пен 2-нің бөліндісінің мәні 7-ге тең болады. 15 пен 5-тің бөліндісінің мәні 3-ке тең болады. 28 пен 7-нің бөліндісінің мәні 4-ке тең болады. 16 мен 1-дің бөліндісінің мәні 16-ға тең болады. Және 35 пен 1-дің бөліндісінің мәні 35-ке тең болады. Жақсы балалар, орындап болсаңдар, келесі тапсырмаға назар аударайық. Есептер құрастырып, оларды шығарыңдар. Балалар, кесте бойынша дәптерлеріңе өз беттеріңше есеп құрастырып, оларды шығарып көріңдер. Орындап болсаңдар, салыстырып тексерейік. 5 кәмпитке 20 теңге төленген болса, 1 кәмпиттің бағасы қанша теңге болады? Дұрыс, 20 мен 5-тің бөліндісінің мәні 4-ке тең. Демек, 1 кәмпиттің бағасы 4 теңге болады. Келесі есепті қарастырайық. 5 кәмпитке 25 теңге төленген болса, 1 кәмпиттің бағасы қанша теңге болады? Шешуі, 25 пен 5-тің бөліндісі 5-ке тең болады. Демек, 1 кәмпиттің бағасы 5 теңге болады. Ал енді балалар, келесі есептерді салыстырып тексерейік. 5 кәмпитке 30 теңге төленген болса, 1 кәмпиттің бағасы қанша теңге? Дұрыс, 30 пен 5-тің бөліндісі 6-ға тең болады. Демек, 1 кәмпиттің бағасы 6 теңге. 5 кәмпитке 40 теңге төленген болса, 1 кәмпиттің бағасы қанша теңге болады? 40 пен 5-тің бөліндісі 8-ге тең. Демек, 1 кәмпиттің бағасы 8 теңге болады. Жақсы балалар, осымен сабағымызды қорытындылай келе, бүгінгі сабақта сендер есеп шығарып, өрнектегі амалдардың орындалу тәртібін анықтап, көбейту кестесін қолдана білдіңдер. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар. Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Білім керек бәріне, қазақ деген халықтың баласымын». Бүгінгі сабақта шығарманың мазмұнын түсініп оқисыңдар. Негізгі ойды анықтап, қажетті ақпаратты тауып, сын тұрғысынан бағалайсыңдар. Бүгінгі сабақты мақал мәтелдермен бастаймыз. Мен бастаймын, сендер аяқтайсыңдар. Оқусыз білім жоқ. Жарайсыңдар, білімсіз күнің жоқ. Оқу білім бұлағы,
әрине. Білім, өмір, шырағы. Балалар, бар ғаламның бастауы білім. Мақалдардың да білім туралы екенін білдік. Демек, бүгінгі сабағымыз білім жайында болмақ. Олай болса, Фариза Оңғарсынованың «Білім керек бәріне» атты өлеңімен танысайық. Сендер менімен бірге оқыңдар. «Білім керек бәріне». Корабльді басқарып, көк жүзіне самғасам, тауды бұзып таш шарып, мұхиттарды жалғасам, таңдандырар бар елді, ғажап үйлер салалсам, жасартатын әжемді дәрі дойлап табалсам. Сырлары көп ғылымның, шешілмеген әлі де. Тереңдігі білімнің керек екен бәріне. Фариза Оңғарсынова. Фариза Оңғарсынова ақын, аудармашы. «Үйім менің отаным» тағы басқа жыр жинақтары бар. Олай болса, балалар, Фариза Оңғарсынованың шығармашылығынан үзінді көрейік. Бейне материалға назар аударамыз. Жыр менің планетам, бәрі осында жиғаным, тергенім де, сезінгенім, сүйгенім, сенгенім бе, мінезім бе, болмыс ба, кермегін бе, жалғыздық па, достар ма, тағдырым ба, бәрі осында, басқасы қалдығында. Балалар, бейне материал сендерге пайдалы болды деп ойлаймын. Ендеше, сұраққа жауап беріп көрейік. Қалай ойлайсындар, адамға білім не үшін керек? Әрине, көк жүзіне самғау үшін, ғажап үйлер салу үшін, тауды бұзып таш шарып, мұхиттарды жалғау үшін, әжені жасартатын дәріні ойлап табу үшін адамға ең әуелі білім керек екен. Жарайсыңдар, сабағымызды Өтебай Тұрманжановтың «Білім» атты өлеңімен жалғастырамыз. Білім. Білім деген байлық бар, еш байлық оған жетпейді. Жасыңда оқып жиып ал, тепкілесең кетпейді. Өртіңе ол күймейді, ұрылар да тимейді. Жатып шер жамбастап, жалқауды ол сүймейді. Өтебай Тұрманжанов. Олай болса, өлеңдегі негізгі ой білімге тоқталайық. Білім. Байлық. Өртке күймейді. Еш байлық оған жетпейді. Жалқауды сүймейді екен. Ендеше өлеңде айтылғандай білім нәрімен сусындап парасатты болып өсіңдер. Бейне материалға назар аударайық. Астарың дәмді болсын. Рахмет, ата. Әже, ас дәмді болсын. Алыңдар, астан алыңдар. Кітап білім бұлағы. Білім өмір шырағы. Білімдіге нұр жауар. Иә. Дұрыс айтылған ғой. Білімсіз күнің бар ма? Ата, білім дейсіз, ол не? Білім деген білу деген. Көп білетін білгір адамды білімді адам дейді. Білім көп оқып ізденудің арқасында келеді.
Азаматқа білімді болу жарасады. Қызық екен. Ал білімсіздік жақсы емес. Білімсіз адамды надан қараңғы адам дейді. Мен білімді болғым келеді. Мен де білімді болам. Әрине, білімді, ақылды боласыңдар. Мен оған сенемін. Мектепте оқып үлкен білім аласыңдар. Үздік оқушы боласыңдар. Менің оған сенім мол қарақтарым. Біз үздік оқитын, жақсы оқушы боламыз. Білімді боламыз дейсенші. Балалар, бейне материал сендерге ұнады деп ойлаймын. Олай болса, өлеңіміздің авторы Өтебай Тұрманжановқа тоқталайық. Өтебай Тұрманжанов – балалар жазушысы, аудармашы. Балаларға арналған «Қарлығаш», «Жауқазын», тағы басқа жыр жинақтары бар. Балалар, назарымызды Манат Қаспақтың «Той» суретіне аударайық. Суреттегі ит, жылқы, бүркітке қатысты қазақтың қандай салт-дәстүрлерін білесіңдер? Әрине, ит жүгіртіп аң аулау, қыз қуу, бүркіт салу сияқты қазақтың салт-дәстүрлері өте көп екен. Ендеше, сабағымызды қазақ деген халықтың баласымын деген Тұманбай Молдағалиевтің өлеңімен жалғастырамыз. Қазақ деген халықтың баласымын. Қазақ деген халықтың баласымын, баласына беретін барасылын, мінін көрсе қиналып інісінің, тілін алып өсетін ағасының. Қазақ деген халықтың баласымын, жағасынан алмайтын данасының, айтқанынан шықпайтын әкесінің, бір сөзінде жықпайтын анасының. Қазақ деген халықтың баласымын, ағыменен көзінің қарасымын, халқын мақтан ететін әр жерлерде салтын сақтап жүретін бабасының. Қазақ деген халықтың баласымын. Алда талай алынар барасуым, арман жолы жүрерім, бақыт жолы. Мүмкін емес сол жолда адасуым. Қазақ деген халықтың баласымын. Тұманбай Молдағалиев. Өлеңдегі негізгі ойға тоқталайық. Үлкеннің тілін алып өсетін, данасын құрметтеген, халқын мақтан ететін, салтын сақтап жүретін, көзінің ағыменен қарасы қазақ деген халықтың баласы екен. Балалар, қазақтың салт-дәстүрлерін сақтап, елдің мақтанышы болып өсіңдер. Ендеше сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта шығарманың мазмұнын түсініп оқып, негізгі ойды анықтадыңдар. Қажетті ақпаратты тауып, белгілеп, үйрендіңдер. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңдар. Здравствуйте, дорогие ребята! Добро пожаловать на заключительный в этой четверти урок русского языка. Тема нашего урока – «Мои достижения». Сегодня на уроке, ребята, вы будете работать над пониманием лексического значения слова. Вы будете создавать тексты по теме, предложенной учителем. А еще вы поработаете с именами существительными и именами прилагательными. В этой четверти, ребята, мы с вами изучали раздел «Живая природа». Давайте вспомним, что мы знаем о природе, и прочтем текст. С давних пор люди стремятся узнать как можно больше о мире, в котором живут. Солнце и звезды, горы и реки, растения и животные – все интересует человека. В результате долгих наблюдений за природой человек разделил все ее объекты на две большие группы – живую и неживую природу. Солнце, воздух, вода, полезные ископаемые – это неживая природа. Растения, человек, животные – это живая природа.
Ребята, найдите в этом тексте определение неживой природы. Давайте проверим. Верно. Солнце, воздух, вода, полезные ископаемые – это неживая природа. А теперь, ребята, найдите определение живой природы. Давайте проверим. Растения, человек, животные – это живая природа. Молодцы, ребята! Ну что ж, раз мы с вами вспомнили, что такое живая и что такое неживая природа, для вас следующее задание. Разделите все эти предметы на две группы – живая природа и неживая природа. Что у вас получилось? Давайте проверим. К живой природе относятся предметы – деревья, птицы, трава, белочка, волк. Молодцы! А какие предметы вы отнесли к неживой природе? Камень, облако, вода, снег. Верно, ребята. Но у нас остались слова, которые не вошли ни в ту, ни в другую группу. Какие же это слова? Верно. Это слова «машина», «дом», «книга». А как вы думаете, почему эти слова не вошли ни в одну из групп? А потому, ребята, что все эти предметы созданы руками человека. Но человек, ребята, всегда черпал вдохновение у природы, когда он что-то изобретал или создавал. Давайте с вами определим, какие предметы похожи на объекты живой природы. Например, вертолет. На что он похож? Или, может, на кого? Подумайте. Верно, ребята, вертолет очень похож на стрекозу. Следующее изобретение человека – это подводная лодка. На что или на кого похожа подводная лодка? Внимательно подумайте, ребята, включите воображение. Это кит, ребята. Посмотрите, как они похожи. А следующий предмет, я думаю, не вызовет у вас затруднений. На что похож самолет? Или на кого похож? Верно, ребята. Самолет похож на птицу. Молодцы, вы справились с этим заданием. А сейчас я предлагаю вам составить словосочетание существительного и прилагательного. Существительные мы возьмем из предыдущего задания. Вертолет, стрекоза, лодка, кит, самолет, птица. К ним вы должны использовать прилагательные «быстрый», «большой», «огромный», изменяя там, где это необходимо. Давайте проверим, что у вас получилось. Быстрый вертолет, быстрая стрекоза, огромная лодка, огромный кит, большой самолет, большая птица. Совпали ли наши словосочетания, ребята? Молодцы! Вы справились с этим заданием. А зависит ли природа от человека? Да, конечно, человек очень сильно влияет на окружающий его мир. На прошлых занятиях, ребята, мы с вами познакомились с правилами поведения в лесу и пришли к выводу, что
природу нужно беречь и охранять. Сейчас я вам предлагаю познакомиться со следующим стихотворением. Но прежде чем мы его прочитаем, я предлагаю вам словарную работу. Ведь в этом стихотворении встретятся слова, которые вам, возможно, непонятны. Роса, ребята, это маленькие-маленькие капельки воды, которые образуются на растениях рано утром. Итак, давайте прочтем стихотворение. Взгляни на глобус, шар земной, ведь он вздыхает, как живой. И шепчут нам материки, ты береги нас, береги. В тревоге рощи и леса, роса на травах, как слеза. И тихо просят родники, ты береги нас, береги. Грустит глубокая река, свои теряя берега. И слышу голос я реки, ты береги нас, береги. Остановил олень свой бег, будь человеком, человек. В тебя мы верим, не солги. Ты береги нас, береги. Вот такое стихотворение, ребята. Скажите мне, пожалуйста, о чем просит поэт в этом стихотворении? Ответьте мне небольшим текстом из 3-4 предложений, используя слова «беречь», «человек», «природа», «защищать». Давайте проверим, что у вас получилось. У меня получился вот такой текст. Человек – это часть природы, поэтому люди должны беречь окружающий мир. Если погибнет природа, то погибнут и люди. Поэтому мы должны защищать природу. Совпали ли наши тексты? Я думаю, у вас тоже получились замечательные рассказы. А сейчас я вам предлагаю, ребята, несколько необычное задание. Зашифрованное предложение. Слова в этих предложениях стоят на своих местах, но буквы внутри слов перепутались. Расставьте буквы по местам, и вы получите правильные предложения. Подумайте, ребята. Давайте проверим, что должно было получиться. Спасем природу, родину спасем. Получилось ли у вас это предложение? Хорошо. Давайте еще раз попробуем выполнить подобное задание. Что получится в этом предложении? Расставьте буквы по местам. А получилось, ребята, охранять природу, охранять родину. Я думаю, у вас все получилось, ведь вы молодцы, ребята. Сегодня на уроке мы провели большую работу. Мы читали тексты, отвечали на вопросы, расшифровывали предложения, составляли тексты. Вы замечательно поработали, ребята. Вы молодцы. А наш урок подошел к концу. До свидания!